Арқа бүркітшілердің құсалатын мезгілі жетті. Соңғы жылдары сан азайып, қызыл кітапқа енген киелі құсты. Бабын тауып ұсап отырған құсбегілер де, сол құстың өзі де сиреп барады. Елімізде бүркіттің не себепті азайған тілшіміз анықтап көрді. Мақпал Абдразахова аймақта құсбегі өнермен айналысатын жалғыз бүркітші қыз. Соңғы 8 жылда республикалық саятшылар жарысына Ақжелке атты құсымен қатысып, үздіктер қатарынан көрініп жүр. Алғаш рет 13 жасында аңға шыққан Мақпал бүркітті қанаты қатпаған сарауыз балапан кезінен баулыған дұрыс дейді. Өйткені бауырын жазбаған ақүрпек балапан қолға тез үйренеді екен. Ақжелкен енді жаңағыдай аңға түскен кезде өзінің мінездер болады, ашуланып кейде, ашуланып тұрады кейде, бабында болады құстар. Әр қилы, енді баптау не деген қиындау. Есін тыңдап өзіме жаңағы аңға түсер кезде не де көмектеседі. Орнитолог мамандар киелі құстың соңғы 5 жылда біршама азайғанын айтып дабыл қағуда. Ғалымдар қызыл кітапқа енген қыранды ел болып қорғау керек дейді. Ол үшін бүркіттерге арнайы чип тағу керек. Сонда санақ жүргізгенге жеңіл болмақ. Жалпы өзі бүркіт неге аз деп айтатын болсақ, өзінің биологиясы, ол өзі бірден үшке ған, үшке бірден үш жұмыртқа салады. Және ол жыныстық жетілуі өте жаңағы баяу, 4 жасынан бастап қана жыныстық жетіле 4-5 жасында. Браконьерлердің де әсері көп, қызығушылық, биологиясын білмегендіктен кейбіреулер тіпті алып, оларды балапандарын өлтіріп алуы мүмкін. Тарихи деректерге сүйенсек, адамзаттың бүркітті қолға үйретіп, аңшылыққа пайдаланғанына 3000 жыл болыпты. Құсбегілікпен айналысамын деушілер Қазақ ұлттық спорт федерациясына тіркеліп, арнайы рұқсаттама алулары қажет. Одан кейін бүркітке арнайы паспорт жасалынады. Ал киелі құсты өз еркімен ұстағандар жауапқа тартылады. Если какой-то сигнал или что-то поступит, мы имеем право. Егер қандай да бір сигнал түссе, біз барып тексеріс жүргіземіз. Қызыл кітапқа енгізілген құстарды жабай табиғаттан алу үкімет арқылы шешілуі тиіс. Олай болмаса, бұл табиғатты қорғау заңнамасының бұзылғаны, кем дегенде әкімшілік жауапкершілікке тартылуы тиіс. Соңғы 5 жылда жүргізілген зерттеулер бойынша еліміздің оңтүстігі мен шығысында 650 жұп бүркіт тіркелген. Яғни әр 50 шаршы шақырымға бір жұптан келеді. Ал табиғат нормасы бойынша әр 10 шаршы шақырымға бір жұптан келуі тиіс дейді мамандар. Бұл көрсеткіш бүркіттің саны елімізде 5 есе азайғандығын білдіреді. Қазір Қарағанды облысында ресми түрде 7 бүркіт тіркелген. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, Асет Асайынов, Қарағанды, хабар 24.